Сайлау комиссиялары тарапынан физикалық һәм юридикалық шәхестердің мөрәжәтләрен көріп шығу тәртібі қандай? Сайлау комиссиялары сайлау кампаниясын өткеру дәуірінде физикалық һәм юридикалық шәхестердің сайлау кодекс талаптары бұзылғанлығы, яғни сайлауды шөкілместірудің басқа мәселелері бойынша өзіне келіп түскен мұрәжәттерін өз уәкілдері шеңберінде көріп шығуы, осы мұрәжәттер бойынша тексерулер өткеруі һәм 3 күнлік мүддетте оларға жазба жауаптар беруі, сайлауға кемінде 6 күн қалғанда, яғни дауыс беру күні келіп түскен мұрәжәттерді болса, дәрхал көріп шығып, жауап қайтару шарт. Мұрәжәттер тізімге алу дәптеріне тізімге алынуы тиіс. Сайлау комиссиясының басшылығы мұрәжәтті көріп шығуы һәм ол бойынша қарар қабыл ету үшін тиісті комиссияны сайлау кодексінде белгіленген мүддетлерде шақырады һәм оның мәжілісін өткереді. Мәжіліске мәртебелі шахстар мұрат етілуі мүмкін. Қойылған мәселелерді шешу, өз уәкілігіне кірмейтін учаскалық сайлау комиссиясына келіп түскен мұрәжәт 3 күнлік мүддетте тиісті ұйымдарға мұрәжәт жіберген шахс бұл хақында хабардар етілген халда жіберіледі. Мұрәжәтті көріп шыққан сайлау комиссиялары ағзалары оны көріп шығу нәтижелері һәм қабыл етілген қарар хақында мұрәжәт жіберген шахсқа хабар беруі шарт. Талабан, көрсеткен саяси партиялар ұйымдары, талабанлар, сенімді уәкілдер, бақылаушылар һәм сайлаушылар сайлау комиссияларының қарарлары үстінен осы қарарлар қабыл етілгеннен кейін 5 күн ішінде сотқа шағым ету мүмкін. Орайлық сайлау комиссиясының қарарлары үстінен қарар қабыл етілгеннен кейін 5 күн ішінде Өзбекстан Республикасы жоғарғы сотына шағым етілуі мүмкін. Шағым келіп түскеннен кейін 3 күн ішінде сайлауға кемінде 6 күн қалғанда болса, дәрхал көріп шығылуы керек. Шағым еткен шахслар шағымды көріп шығуда тікелей қатынасу құқына ие.